Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес еліміздегі ірі компаниялар мен Forbes тізімінде кәсіпкерлер су тасқыны салдарын жоюға қаражат аударып жатыр. Осы күнге дейін зардап шеккендерге 145 миллиард теңгеден астам қаржы бағытталған. Қазақмыс корпорациясы бастаған бір топ компания 40 миллиард теңге бөлген, Қазақстан халқына қоры 10 және Самұрық қазына ұлттық әл-ауқат қоры 15 миллиард теңге аударды. Қайырымдылық жасағандардың қатарында бірқатар меценат, құрылыс компаниялары мен екінші деңгейлі банктер бар.